Сәлем алейкум, сабалар хайыр сайғылы достлар. Бар келді, енді есе кефіміз де көтерілді. Күзел хабарлернен есе пайлашмаға еп девам етеміз. Демек, де қатыңызға күзел хабар. Йоқ-йоқ, лезетлі хабар. Отмекні епіміз әр қонашамыз. Беуның лезетіні де пек севеміз. Шының үшін бұ хабар пек күзелдір. Қырым аграрийлер бұ ел бұртүклі ашылықларыны 55%-ға артырмаға планлаштыралар. Бұ ақта Қырым Жұмхуриеті көй қожалығының назері Андрей Риумшин бүлдіре. О айтаке, 2021 сенесі берекетіні 55%-ға артырмаға планлаштырыла. Яни бұртүклі ашылықларыны да чоқ чекмектір. Оның айтқанына көре, да яқшы берекет сачма мейданларының артырмасындан бекленілі. Кенеде рекордлар, достар. Бір инсан бұз түбінде 81 метрге қадар месафені елдап кетті. Ве Гиннес рекордлар кітабына кірді. Чех фридайвері Дэвид Венцел бұтун дүния рекордының қойды. Ойсе бұз түбінде 81 метрге қадар месафені елдап кетті. Ярышлар Чехияның Шымай тарафында ерлешкен бұзлы көлде өткерілді. Шу месафені енмек үчін Венцелге бір бұчық даққа керек олды. Ярыштан сон Венцел айтаке, нефес тұтмақ қиынды гіл, ама пек сұвуқ еді. Оның нетежелері Гиннес рекордлар китабына көрсетілежек. Мұшығыныз бош құтучықларнен. Ойнама? Менің кейсе ойнай. Яне үшін білесіз ма? Демек, не бетіке хабарымыз бір психолог, не үшін мұшықлар құтучықларны севе деген суалнен мерақланып, бір тетке қатны кечірді. Тетке қатшылар қай детелер ке? МФД, М-соқақта яшаған мұшықлар түнч бір ерде сақланмаға севе екенлер. Оларның пікіріне көре, айванчықлар бойлы етіп, стресстен сақланмақ істейлер. Мисалы үшін, кечік балаларнен бірісі мұсафырлекке келсе, яда ой сайыбының ачуындан да кезленмек істеселер, аман күтучіққа сақланалар. Базы мутихасыслар айталар, мұшықлар бұны қызынмақ үшін япалар. Демек, мирақлы ве гузел хабарлерімізні да ярын девам етеджекміз. Шымды сезізге қайырлы күндер тілейміз. Бұзыле қалыңыз.